Кёрлинг спортының негізі 16-шы ғасырда Шотландия жерінде пайда болған. Уақыт өте келе халықаралық деңгейге жетіп, 1924 жылы Францияның Шамани қаласындағы қысқы олимпиада ойындарында алғаш рет көпшілік жұртқа таныстырылса, 1998 жылы күншығыс елінде өткен ақ ойындардың ресми бағдарламасын енгізілді. Аталмыш спорт түрінің қазақ жеріне жеткеніне көп уақыт болған жоқ. Дәлірек айтсақ, 2003 жылдан бастап жарыстар өткізіле бастады. Бүгінгі таңда еліміздің 11 аймағында кёрлингпен 1500-ден астам спортшы кәсіби түрде айналысады. Қазақстан ұлттық құрамасы әлем чемпионаттары мен әлем кубоктеріне жүйелі түрде қатысып келеді. Қысқа уақыт аралығында 10-нан астам халықаралық дәрежедегі спорт шебері дайындалды. Болашақ чемпиондар бағдарламасының кезекті санын осы бір спорт түріне арнаймыз. Жоғарыда айтқанымыздай, дәл осы қысқы спорт түрі еліміздің 11 аймағында кеңінен тараған. Соның ішінде Алматы қаласының спортшылары елішілік және халықаралық жарыстарда әрдайым жоғары нәтиже көрсетіп келеді. Бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы кейіпкері Ағырке Азаматова. 13 жастағы Ағыркенің кёрлингпен айналысып жүргеніне көп болған жоқ. Дегенмен қысқа уақыт аралығында спорт шеберлігіне үміткер атағына ие болды. Ағыркенің кёрлингке келуіне көршісі ықпал болған екен. Менің көршім Яна деген қыз бар. Біз онымен 7 жыл болды көрісіп ойнап жүргенімізге. Оның тәтесі Ангелина осы кёрлингке 3 жыл барып жүр. Біз де соны көріп, қызық ойын ба деп ойлап, біз де барып көрейік деп ойладық. Екеуміз бардық, қазір 4-ші ай, ұнап жүр, қазір барып жүрміз. Кёрлинг командалық спорт түрі болып табылады. Ерлер мен әйелдер арасында жарыстар өтеді. Сонымен қатар аралас командадан бөлек аралас жұптар өнер көрсетеді. Бір командада екі немесе одан да көп қатысушы болғандықтан әріптестердің бір-бірін түсініп ойнауы өте маңызды. Ағыркенің бапкері Ақгүл Құмардың айтуынша, оның шәкірті айтқан нұсқауларын бұлжытпай орындап, ойын кезінде өзін жақсы қырынан көрсетеді. Кёрлинг спортында ең бастысы ол мұзды сезіну. Өйткені мұзды дайындаған кезде ол әрдайым тегіс болмайды. Әртүрлі себептермен мұздың структурасы температураға қарай өзгеріп тұруы мүмкін. Сол себептен спортшы дұрыс көре білу керек. Стратегиядан басқа спортшы сол мұзды сезіну керек. Ағыркеде сол қасиеті бар. Ол жақсы әрдайым тасты мақсатқа алып келеді. Скип қалай шөткіні қоят, қандай команда берет, сол бойынша тасталып келеді. Капитан үйдің үшінде тұрып, спортшыға команда береді. Сол команданы спортшы тиянақты орындау керек. Ағырке осы тапсырманы жақсы орындайды. Ағыркенің сабақ үлгерімі де жақсы. Кёрлингке дейін Ағырке спорттың бірнеше түрімен айналысқан. Одан бөлек фортепиано мен синтезаторды ойнағанды ұнатады. Оны былай болды. Өзінің жалпы өзінің қанды дейміз ғой. Атамыз халық ақыны болған. Өмірден ертерек қайтқан. Сол кісінің де бір нелерінен келген шығар. Өзі сондай бір өлеңге, сосын музыкаға бір несі бар. Басқа балаларымда ондай көп болған жоқ. Содан кейін сабағын бірге алып жүрсін деген ой келді. Сосын өзі де жан жақты қарастырып жүреді. Анаған барсам, мынаған барсам деген. Оған ешқайсысынан жоқ демеймін. Ол жақсы жол ғой енді. Үйде жатқанша деген ой болды. Ал алғаш рет кёрлингпен айналысамын дегенде тіпті ата-анасы қандай спорт екенін де білмепті. Әй, кёрлингке тілім келмеді басында. Кёрлинг дедім, басқа дедім, сонымен бұлар тілімді үйретті. Сосын көрші қыздардан сұрадым. Сендер барып жүрсіңдер ғой, ол қандай деп. Соныменен өзіне, біріншіден өзіне ұнады. Мен оны, сен барсаң да барасың, бармасаң да барасың деген жоқпын, өзіне ұнады. Мама барайыншы, мама барайыншы, сіздің рұқсатыңыз керек. Егер де сабақпен бірге алып жүре алатын болсаң, барасың. Соныменен иә-иә деді, сонымен жібердім. Спорттың бір түрі деді. Енді ол маған баскетбол, волейбол емес қой. Оны біз онша түсінбедім, дегенмен қыздар түсіндіріп берді. Сонымен барып жүр. Мен үйдегілерім ештеңке айтқан жоқ, барсам барай бер деді. Өйткені оларға да осы спорт түрі ұнады, кимек түрі көргішті ұнады. Барын десе маған бар деді. Келесі кейіпкеріміз Айдос Алияр. Айдостың кёрлингпен айналысуы кездейсоқ емес. Себебі ол нағыз спорттық отбасында дүниеге келген.
Оның әкесі Абылайхан Нұрымбетов керлингпен 15 жылдан бері айналысып келеді. Ұлттық құрама сапында талай мәрте халықаралық жарыстарға қатысқан. Бүгінгі таңда бапкерлік қызметке ауысып, шәкірт тәрбиелеп келеді. Мен 2004-2005 жылдары осы спортты көрдім. Өзіміздің Қазақстанда өзір балуан шолақта өткізілетін еді көп жаттығуларымыз. Сол кезде өзімде қызығушылық болды. Содан осы спортпен айналысып көптеген жарыстарда болдым мен. Әке көрген оқ жонар, ана көрген том пішер демекші. Айдос әкесінің ізін қуып келеді. Жасының кішілігіне қарамастан ол 21 жасқа дейінгілер арасындағы әлем чемпионатының командалық жарысында Б тобында 10-шы орынға ие болған. Қазақстан чемпионаттары мен Қазақстан кубогының, сонымен қатар жасөспірімдер мен жастар арасындағы ел біріншілігі және қысқы спартакиаданың қатысушысы. 5 жылдан бері жүйелі түрде айналысып келе жатқан Айдос осы уақыт аралығында ішкі чемпионатта 2 рет жеңіс тұғырының биік сатысына көтерілсе, бір мәрте Қазақстан кубогының жеңімпазы атанды. Осы 5 жылдың ішінде Қазақстан чемпионаттарына көп қатыстым және де біраз жүлделі орындар алдым. Және де қазір халықаралық жарыстарға да қатысып жүрмін. Осы керлинг спорты елімізде дамып келе жатқан спорт түрі және де осы спорт түрінен олимпиадада Қазақтан шыққан ең алғашқы чемпион болғымыз келеді. 2011 жылы бізде өзіміздің Алматыда бір жарыс өткен, өзіміздің ішкі жарыстарымыз болған. Ол кезде 2011 жылы Айдос 5 жастарда еді. Өзімде қызығушылық болды ма, өзімде сол жарысқа қатысып едім. Сол жерден келді де, содан қызығушылық болып балада. Содан 5 жыл көлемінде болып қалды Айдостың айналысып жүргеніне. Мен былайынша алып қарағанда өз балам ғой. Соны тартым, өзімде талпыныс болды балада. Сонымен қазір айналысып жүр. Әзірге Айдос керлингтен спорт шеберлігіне үміткер. Дегенмен болашақта еліміздегі маңдайлы спортшылардың қатарына енеді деп сенеміз. Оның үстіне Айдостың екі әпкесі де дәл осы бір Шотландияда бастау алған қысқы спорт түрімен айналысады. Үлкен әпкесі Ситор Алиярова спорт шебері және ұлттық құраманың белді мүшелерінің бірі. Ал ұл қыздар мен жары жарыстарға кеткенде анасы әрдайым тілеулес болып отырады. Біздің отбасыны спортшылар отбасы десе де болады. Жолдасым осы спортпен айналысады. Балаларым да, қыздарым да осы спортпен айналысады. Әрине спортшылардың анасы болғаннан кейін оның қиын жақтары да болады. Көбіне шетелдерге жарыстарға кетеді. Аман есен жетті мекен, аман есен қонды мекен деп оны үйде уайымдап отырамын. Спорт ойыны болғаннан кейін әрине ол жеңістерде қатар жүреді. Әрине Айдос спортшы болғандықтан жаттығуларда, жарыстарда жүреді. Бос уақытында үйде болғанда үй шаруасына да көмектеседі. Сабақ үлгерімі жақсы. Арман Ержанов 2005 жылы дүниеге келген. Керлингке келгеніне көп болмаса да, жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионатының жеңімпазы. Спорт шеберлігіне үміткер атағы бар Арман керлингке Қазспорт телеарнасының арқасында келген екен. Ол күндердің күнінде еліміздегі алғашқы спорттық арнаның эфирінен керлинг трансляциясын көріп қалып, бірден қызығушылығы пайда болады. Интернеттен керлинг үйірмесін іздестіре бастайды. Мен алғаш рет осы керлингті Қазспорт телеарнасынан көрдім. Ояқта үлкен жарыс болып жатыр екен, мен сөйтіп қызығушылығым пайда болып кетті. Мен интернеттен іздестіріп, қарап, осы жаттығулар керлингтің мен үйім қасына өтіп жатыр еді. Мен сұраққа келіп қатыстым. Қызығушылығым бірден оянып кетті. Тренерлер маған не айтқан, мен ойыма түсініп, оларды істеп, уже жақсы нәтижелер көрсете бастадым. Сөйтіп облыстық және республикалық жарыстарға қатыстым. Олардан да орын алдым.
Маған осы керлингте командалық жұмыс ұнайды. Себебі командалық жұмыста әрбір ойыншы өз ойын, өз жақсы жерлерін көрсете алады. Әрқайсымыз өз ойымызды бір жерге жинақтап, женіске жете алатынымызды сенемін. Ұлттық құрама жаттықтырушыларының бірі Мұздыбай Құдайбергенов формамен 4 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Өзінің спорттық карьерасында талай мәрте халықаралық жарыстарға қатысып жүрген жаттықтырушы өз шәкіртіне бар білгенін үйретіп келеді. Көбіне мен өзім көп жерден тәжірибе алғанмын. Ең өзім айтып өтетін болсам, Кореядан. Кореяға біраз болды, барып жүргеніме 11 рет бардым. Кореяның спортшылары да жақсы ойнайды. Солардан тәжірибе жинап қайттым. Сол бар білген тәжірибемді Арманға үйретіп жатырмын. Арманның жақсы жағы айтатын болсақ, Арман жаттығу жасап жатқан кезде мынандай алып істейік, мынандай алып істейік деп айтады. Жақсы. Мысалы айтқанда чемпионаттардың арасында Қазақстан бойынша чемпионаттарда ойнады. Жақсы ойын көрсетіп атыпты, келешекте көрсетеді деп ойлаймын өзімде. Арман тәрбиелі, үлгілі отбасынан шыққан. Ол тек спортта ғана емес, сонымен қатар мектепте де озат оқушылардың бірі. Әсіресе математика, геометрия, физика сынды сабақтарды сүйіп оқиды. Қарап отырсақ, бұл сабақтардың барлығы оның айналысып жүрген керлинг спортына ауадай қажет. Себебі керлингті мұздағы шахмат деп бекер айтпайды. 20 келіге дейін тартатын тасты 40 метрде қашықтыққа дәлме-дәл жеткізу үшін спортшы икемді болу тиіс. Арманның негізгі жаттығулары аптасына 3 рет өтетініне қарамастан, үй жағдайында да жаттығуларын тоқтатқан емес. Мұз айдынында бапкерлерден керлингтің негізгі әдіс тәсілдерін үйренсе, үйінде көптеген шетелдік жарыстарды қарап, көбіне керлингтің теориясына мән береді. Әлемнің ең үздік керлингшілерін өзіне үлгі тұтады. Солардың арасында канадалық Майк Андерсон, Шон Харрисон және Брэд Тиссен сынды мықты атлеттердің өмірбаяндарын зерттеп, жарыстарын тамашалайды. Балам алғаш керлингпен қатысам деген кездері қуандым, бірақ ол қандай спорт түрі екенін түсінгенім жоқ. Сондықтан балама сұрадым, қандай бұл спорт түрі деп. Сөйтсем ол мама қазір көрсетем деп интернетті қосып маған көрсетті. Оны қызық екен бұл немене, сондай швабрамен алып жүгіріп жүресің ба деп сұрадым олдан. Сөйтсем мама сондай ойынның түрі бір түрі деп. Кейін ара ол жаттығуына барған кездер мен де бардым. Көрдім қалай жаттықтарын. И өзіңде ойнағың кеп кетеді екен. Сондай қызықты ойын екен. Керлингтің негізгі жаттығулары мұз үстінде өтетініне қарамастан, спортшылар дайындықтарын жыл 12 ай бойы жасай береді. Әрине, сырт көзге мұз үстінде домалақтау келген тасты сырғанату оңай болып көрінеді. Дегенмен оның артында үлкен жұмыс жатыр. Ең алдымен команданың әр мүшесіне математикалық есепті жақсы меңгеру қажет. Себебі сырғанатқан тасты шеңберін дәл ортасына жеткізіп, қарсыластың тасын сыртқа ығыстыру тиіс. Ол үшін мұз айдынан бөлек спортшылар табиғат аясында жалпы физикалық дайындық өткізеді. Сонымен қатар командада психологтың болуы өте маңызды. Үлкен жарыстарға барғанда спортшылардың бабы мен баға қатар келіп тұрғанымен, мыңдаған жанкүйердің алдында өзін жайсыз сезінуі мүмкін. Күнделікті жаттығуда көрсетіп жүрген нәтижесін тіркей алмайтын жайттар орын алып жатады. Осындай жағдайлар орын алмас үшін психологтардың көмегі қажет. Қай спортта болмасын, көбінде психологтың рөлін бас бапкер атқарып жатады. Одан бөлек спортшылардың деңгейін өсіру үшін елімізде жылына бірнеше рет білікті мамандардың қатысуымен шеберлік сабақтар өтіп тұрады. Арнайы ұйымдастырылған лекцияларда алыс жақын елдерден келген керлинг мамандары спортшыларымызға тәжірибелерімен бөліседі. Бүгінгі бағдарлама кейіпкерлерінің басты арманы әлем және олимпиада ойындарында еліміздің көк туын желбіретіп, жеңіс тұғырынан көріну. Ол үшін қазірден бастап аянбай тер төгу қажет. Ендеше болашақ чемпиондарымызға тек сәттілік тілейміз.